оқушылар үшін ең қызықты кез жаз уақыты. Үш ай бойы каникулда балалар өз уақыттарын алаңсыз жүріп көңілді өткізеді. Сондай-ақ мектеп жанында оқитын балалардың көпсі лагерге баратыны белгілі. Десе де қазіргі уақытта лагерлер саны көбейіп түрленуде. Солардың бірі осы IT лагері. Бұл лагерде балалар көңіл көтеру үшін келмейді, керісінше білім алып, IT саласын меңгереді. Елордада балаларға арналған IT лагері жұмысын бастады. Қазір мында 7 және 14 жас аралығында 20 шақты бала оқиды. Лагерь компьютерлік технология мен ағылшын тілі бойынша білім береді. Балалар жазғы демалыста уақытты тек көңілді өткізіп қана қоймай, білім алып, біліктілігін арттыруы керек. Мақсатымыз осы. Біздің лагерде балалар таңғы 10-нан бастап, кешкі 5-ке дейін IT саласы мен ағылшын тілін қатар үйреніп, уақыттарын тиімді өткізеді. Балалар жазғы IT лагерде бір ай уақыт өткізеді. Осы кезде жеке жоба жасауға да машықтанады екен. Оқыту методикасын қазақстандық және шетелдік мұғалімдер бірлесе жасаған. Олардың үйретін заттары өте көп. Мысалы, ойын жағынан болса да, кішкентай ойынның өзі ол балаға үлкен әсер етеді. Егер ол программирование болса, код жазу, онда шамалы қиын болатын еді. Ал қазір осындай жастағы балдарға біз ойын арқылы түсіндіреміз кодты. И және солай-солай, олар болашақта код жазу оларға оңай қабылданады. Сол үшін ойынмен код жазу ол өте жақсы нәрсе. Компьютердің тілін жаттау оңай емес екендігі бәріне мәлім. Дегенмен, бұл лагердің оқытушылары бала миы жеңіл қабылдайтын тәсіл ойлап тапты. Яғни бүлдіршіндер ойын арқылы ақпараттық жүйедегі алгоритмдарды жаттап, жоба құрастырып шығара алады. Хочется, чтобы дети. Біздің зерттеуіміз бойынша бала 14 жасында да белгілі бір деңгейдегі IT жүйені меңгере алады. Бұдан бөлек компьютерлік сауаттылық арттырып, сайт дизайнын жасау секілді кеңсе жұмыстарын үйрене алады. Осы арқылы жан-жақты әрі білімді балаларды тәрбиелеп шығарғымыз келеді. Компьютерлермен работать с разными офисными программами. Соңғы уақыттары елімізде IT саласына қызығатын жастар көп. Сондықтан да осындай лагерлер арқылы бәсекеге қабілетті ұрпақ тәрбиеленіп шығарына сенім мол.